келіпсіздер, құрметті ата-аналар, қымбатты әріптестер, қадірлі қонақтар. Бүгінгі күн осында отырған бәріміз үшін ерекше күн. Оның ерекшелігі сол, 4 жыл бұрын мектеп табалдырығын жүрексіне аттанған кішкентай балдырғандар едік. Енді міне бойлары да өсіп, ойлары да өстіп, бастауыш білім сатысынан орта буынға ұшқалы отыр. Бесіктегі баланың күлгенін көрген бір жомарт, ананың алдынан түсіп жүгіргенін көрген бір мұрат дегендей, бұл да бір қуанышты күн. Армандасаң да, қиялдасаң да, балалық шағың көз алдыңа келеді. Өйткені биік асуға биіктеген аяулы ғұмыр, ғажайып өмір осынау балалық шақтан басталады. Міне бүгін бүлдіршіндер өміріне өшпес із қалдырған бастауыш сыныбымен қоштасып, бір жылға тағы да есейіп отыр. Ендеше қызықты да ғаламат өзгерістер сыйлаған, білім нәрімен сусындатқан, өмірде өз жолдарын табуға жол сілтеген ұстаздарына, ата-аналарына өнерлерін көрсетуге дайын. Талаптыға нұр жаусын деп сарқылмас ұлылықтың бастаусын, саған мәңгі басым дием, бастаушым атты ертеңгілігімізді ашық деп жариялаймыз. Олай болса, өткен 4 жылымызға бір сәт жүгіртіп өтейік. Армысыздар, ұстаздар мен оқушылар, және ақ жаулықты аналар. Бүгінгі сарқылмас ұлылықтың бастауысың. Саған мәңгі басым деймін, бастаушым, ертеңгілігіне қош келіпсіздер. Әр жанұяға береке, бірлік, табыс тілей отырып, ертеңгілігімізді бастауға рұқсат етіңіздер. Армысыздар, мұғалімдер, әз жандар, білім іздеп инемен құдық қазғандар, құшақ жая қарсы алымыз сіздерді, би билеп, әнде бүгін шырқалар. Қош келдіңіздер, ақ жаулықты аналар, жүздеріңнен мейірім мен нұр тамар, алдарыңда жоқ азындай құпырған, біз алаңсыз балғын шақты балдырған. Біз бүгін көзімізді ашып, көкірегімізді оятқан білім нәрімен сусындатып, ілімнің іргетасын қалаған бастауыш мектебімізбен қоштасамыз. Сондай ақ, біздің ыстығымызға күйіп, суығымызға тоңа білген, оңымыз бен солымызды танытқан, жақсыдан үйренуге, жаманнан жиренуге баулыған алғашқы ұстаздарымызбен қоштасқалы отырмыз. Толқимыз, толқып дұрсыз барсаңызда, мұнда күй болған сірә қаншаңызда, қол соғып қошеметпен шақырайық төртшінің тілектерін ортамызға. Сен қосылған кезде қарсы алдымнан сен табылдың лезде билеуде бәрі қалмайық қалыс ортада тағы билейік вальс жақында бері тартынған жоқсың жүректер демі жақыннан соқсын Өзіме қара, ұялма мені, жымиып қана, қарайсың төмен, билеуде бәрі, қалмайық қалыс, ортада тағы, билейік вальс, жақында бері, тартынған жоқсың, жүректер демі, жақыннан соқсын. Ырғалып бейле, кеттің бейініп, ғажайып күйгі сәттерде сол бір көнгендей болдың, көзіңнен мөлдір махаббат көрдің, жақында бері тартынған жоқсың, жүректерде ме жақыннан соқсын.
болмай қалыс, ортада тағы билейік вальс. Жақында бері тартынған жоқсың, жүректер демі жақыннан соқсын. Жүректер демі жақыннан соқсын. Кеттік. Ғажаптың келешегі қазақтың басталады сендерден. Қоштасу тойын бастайық, әмен биге бастайық, өнерімізді көрсетіп, құрметінен бұл тойдың әмен шашу шашай. Жиналып біз сәтті күні бәрімізде, үлкен кіші жасымыз кәрімізде, төрлетіңіз қадірменді қонақтар. Гүл-гүл жайнап бүгінгі сәніңізбен, шаттанамын мен бүгін шаттанамын, ғылым сұрын түсіндім мақтанамын. Осы сырды үйреткен бастауышым, түсте болып міне бүгін артта қалдың. Білімнің қайнар бұлағы, өнердің жарық шырағы, тұрағы өзің мектебім. Мектебімде шырқалмаған жыр бар ма? Мектебімде айтылмаған сыр бар ма? Мектебімде алауланған жас жалын кетер мәңгі сөнбей талай жылдарға. Өтті оқу сан сабақ, бүгін үлкен салтанат, оқулықпен достасып, бастауышпен қоштаспақ. Қош бол құтты бастауыш, алғыстарым көп менім, ақыл білім тәрбиен ой санама еккенін. Есігінде ашқан балана, құшақ жайдың мектебім сен қуана, сол бір сәтті күнді ұмыта алам ба, сенен артық дүниені таба алам ба. Мектебім мәңгі бапкерім, қарызбыз саған бәріміз, өзіне деген парызды ақтаймыз талай әлі біз. Білім деген байлық бар, еш бәле оған жетпейді, жасында оқып жиіп ал, тепкілесең кетпейді, өртіңді де кемейді, ұрыларда тимейді. Жатып ішер жамбастып, жалқауды ол сүймейді. Көлге айналған бұлақтың, том-том қылып болған кітаптың, басы болған бастауыш, қор алтын ұя мектебім. Thank you.
өмірдегі ең қымбат жанның бірі ұстаз. Өйткені оның көкірек көзін ашып, дүние танымын кеңейтіп, қиялға қанат қақтырады. Дұрыс айтасың, ұстаз еңбек ол еңбек. Сондықтан да ұлы ақын Абайдың ақырын жүріп аңдыпас, еңбегін кетпес далаға, ұстаздың еткен жалықпас, үйретуден балаға деп айтуында терең ой жатыр. Олай болса, келесі өлең жолдары ұлағатты ұстаздарға арналады. Әріптерді үйретіп, жақын болған кім бізге, жамандықтан жиреніп, ақын болған кім бізге, десек Ұлжан мұғалім. Қапастағы елдердің мұңын айтқан кім бізге, көрікті сан жерлердің сырын айтқан кім бізге. Рахмет саған мұғалім. Отанын ұлан, бауылған мұғалім, өзің сынақ атқан білімнің бұлағын, мен сенің көктен, нұрын мен көктен, солысын өзіне алғысым көп менің. Анамдай сен мен, шеберін ғылымның ұстаздан үйреніп, өнерің білімнің мың жаса ұстазым. Сүйікті мұғалім, бес алсам ұнадым, екі алсам сынадың, алдыңда арқашан бас еп тұрамын, сүйікті мұғалім. Әліппемен аштым өмір есігін, тірбетемін білім бөбек бесігін, өмір деген өлі өзіңге шымылып, жаттап өстім ұстазымның есімін, барша отырған ұстаздарымыздың құрметіне Елубай Валинаның орындауында ән алғашқы ұстаз. Ұшырса да бұл өмірдің саңқысын, ұстаз ғалым толас тамас мәңгісін, тынышмайтын асыл жандар аяулы, тыңдаңыздар шәкірттердің алғысын. Нәріңді беріп құрғатпай, сусаған шөлді қандырған, сәулеңгі шашып жүрекке жанымның отын жандырған. Өнерге ошақ тәрбиен, бір сенен қуат аламын, жарыл қашы тәңірем, таудай ғой менің талабым. Әр жыл сайын қаруланып білімнен, алға дайым мені бастап сүйредің, нәр аламын аяулы ұстаз үнінен. Адақтысын мектеп алтын бесігім. Әлі есімде мектепке келгеніміз, келгеніміз сыныпқа енгеніміз, жасқан шақтап таңырқап тұрған шақта, өзің болдым ұстазым сенгеніміз, құсаттың ба сіз бізді балаңызға, құсатып ек біз сізді анамызға, жақын тарттың бір түнде бауыр бастық, жүргеніңді ұнатып арам. Кеп кешегі тосырқау қайда қалған, шықпау шедік бір елі айналаннан. Мейірім бе, ұстаздық жүрегім бе, жан дүниесің баланың жайлап алған. Ұстазым ғой әліп биді үйреткен, көкейіме күрік беріп күлеккен, мені оқытып өркенімді өсіріп, жалындатып жанарыма нүреккен. Жатыраған жаздай жылы жаны бар, жақсылықтың шағы боп жағылар. Қадірлі ұстаз күлмен бірге жолдаған, шәкіртіңнің жүрек сөзін қабыл. Айтында құдай сыландаған, біреулер күй, біреулер жыр арнаған. Шықсын енді ортаға биші қыздар, тау шыбықтай иіліп мың бұралған. Мың бұралған биші қыздарымызды ортаға шақырайық. Өзбек биі. Бір ғылымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп, айтпа ғылым шешеңіз, деп Абай атамыз айтқандай, ұлы ғыламалар, ұлы адамдар, өнегелерін бойымызға сіңірдік. Әйтекенің жарып айтқан, Қазыбектің қазып айтқаны, Төле бидің тауып айтқан ұлағатты сөздерінен. Я қасиет тіл, сөз шеберлігінен не жетсін? Тіл тас шарады, тас шармаса да бас шарады деген. Ендеше туған тіліміз, ана тіліміз туралы тақпақ өлеңдерге кезек берейік. Өмірімнің шырағы, ақыл ойдың бұлағы, ана тілі қадірлі халқымыздың жүраны. Ақыл ойда білімде, туған ана тілінде,
ана тілсіз ұғылмас ауа жерде күнінде. Ақ сүтіндей анамның ардақтаймын ана тілі. Тілім барды, қазағым бар, қалқым бар, дәстім бар, ата жолын салтын бар. Кен далайда жиналмаған шалғайы, аңқау ашық незім бар аңқылдар. Тілім менің елдігім де ерлігім, кемен ерлік кемендігім кеңдігім. Тілім менің мөлдірігім, пәктігім, ойлығым, тереңдігім, теңдігім. Ана тілім қасиетім дарным, көз жеткісіз көктегім жарығым. Бұл дүниенің терең тылсым сырларын өзің ғана арқылы тек таныдым. Білім алған өзіңнен, дәрігер ұшқыш не ғалым, саған ыстық сезіммен қарайды жүрдің мұғалім. Мен де өзіңді ардайым, қамқор деп ұғамын, күліп атқан таңдайын, жарқын жанды мұғалім. Өнерді жанымен түсінемін, қашанда өнерлі жас сүйсінерім. Қазақ биін билесін мұң бұралып, бименен шашу шашып бишілерім. Ортада қазақ биі. Oh, that's
аға деп абай атамыз айтқандай алғашқы қолымызға қалам ұстатып, оңыз бен солымызды танытқан бізбен бірге қуанып, 42 әріпті танытып, білімнәрмен сусындатқан мектептегі анамыз ұстаз екені бәрімізге мәлім. Балалардың ұстазға арнаған әнжырларын айтпас бұрын ұстаз туралы не айтар едің құралай? Әр шәкірттің өз баласынан кейін көрмей, оқуға, жазуға үйреткен мұғалім еңбегі шексіз. Мұғалім мектептің жүрегі деп Ыбырай атамыз бекер айтпаған. Дұрыс айтасың құралай, ғылым иесі ғалымда, ел қорғаған батырда, тілінен бал тамған ақында, тегеріні темір балқытқан жұмыссызда, көкті сарлаған ғарышкерде, бәрі-бәрі ұстазан біліммен тәрбие алған. Иә, бұл туралы батыр Бауыржан атамыз. Болашақтың басшысында, данасында, ғалымында, еңбекқор егіншісінде, кеншісінде ұстаз өсіреді деген екен. Олай болса, келесі жырларымызды ұстаздарымызға арнаймыз. Анамдай мейірімді құшақ ашып, тұрасын Назгүл апай амандасып, әр уақыт жылы сөзін шабыт беріп, барамыз болашаққа қадам басып. Кемшілікті кезінде, кесіп айтар өзінде, мәнеке бол өзінде, өнерінің құшындай, көп шәкірттің досындай, ақ ниетті кеңдер, айбот апай қосындай. Көрмеген артық біліп, артық жүріп, шәкірттіңді бауылатын тәттітті ғым. Қоштасамыз біз бүгін Гүлжан апай шәкірттердің алғысын айтып тұрып. Адамға деген мейірімнің өзінен, бойыңыздан толған жылылық лебін сезінен, ақ халатты абзал жаңанчық апай, мың алғыс жолдап сізге тоқтамай, қашанда шәкірт жаның ұғалады, көңілден әр уақытта шығалады. Нанчық апай ризамыз өзіңізге, сәлеміміз сізге алысынан құралады. Наших чувств не растрачено чашу, и живое дыхание весны, и любовь, и признательность нашу адресуем дусарей Исмаил не мы. Сколько мы видели вас на работе, вечно вы в поисках, вечно забота. Все вас волнует, все вас тревожит, чуткое сердце любому поможет. Мы вам желаем такой оставаться и ни за что никогда не меняться. Тебе, Азатна, от нас поклон, кто из нас вас не влюблен. Вы душевны и добры, и при этом так умны. Знаете, не забудем вас, выпускной 4 класс. Оуэр, тичер, махбал, апай, а нам сдай, сылаймыз, айткан ақыл, білемен, агеншинмен, тындаймыз. Жаннапай, бел ұйтыл баламын, бұк оқи аламын, көпей бұк пен бенді бәртқа өзім саламын. Әдемі ғой әр сабағы мектептің, жүректерге әсемдікті сепкен кім? Күлім апай, семіз сізге де есепті талмай бізге үйреткен. Кейде жайлы мінезіне қызығасың, кейде ашусыз мінезіне табынасың. Күліп жүрер үнемі мақпал апай, жан жүрек қашанда ұғынасың. Мектебінде Әсет ағай бар, ол бізді секірттеді, жүгіртеді, дене шынықтыру сабағында. Жаттығының неше түрін жасатып, әр қашан дене шымыр болсын деп. Спорттан талай шәкірт даярлады, шәкіртіне бәрін берді, аямады. Әсілі бірге жүрер өзімен, Ролан ағай қашып кетсек аяманы. Білімнің байыбына барып терен, Альфи апай бастап еді әліппеден. Жаным асыл, ұстазымызға мың бір алғыс, бастаған тәрбиесің алып келем. Сөз сөйлесе жарқына, күніміздей жарқылдап,
қызық өтіп сабағы өсір еді. Ойсануны біздермен ойнап күледі, сырымызды біледі. Қасымызда қашында қамқор етіп жүреді. Арайлым асқан қызына алғыс айтады тілегі. Жетелі бір сынып қалып барғаны, енді мұне сақылай бұл өте шықты. Төр жыл уақыт азба екен кім біліпті? Ұстаз ана жазылды мұна бізден. Ел таңғалар азамат бір-бір мұқты. Бригада!
бас иіп, шексіз алғысымызды ақ жаулықты аналарға және қадірлі әкелерге білдіреміз. Біздің қуанышымыз бен жеңісімізге ортақ болған бізбен бірге ойындаған ата-ана, олар бізге дүниедегі ең жақын қадірлі адамдар. Құрметті ата-аналар, біз сіздерге алғысымызды білдіре отырып, келесі өлең шумақтарын жолдаймыз. Ыстығау кім кімге де әке деген, суыққа шалындырмай мәпел екен, өмірдің соқпағымен өрге тартып, алдымен адам бол деп, адам бол деп жетелеген әкемнің орны бөлек. Алихан әкешім, тілеуіңді тілеп жүрген, аумайсың жарығым, мол ашық күнен шаршайсың, жұмыс істеп біздер үшін, ақылды балаларың он білген. Неге әкелген ол да сенің анашың, ақ сүт беріп өсірген ол да сенің анашың, тіл алмасам кешірген ол да сенің анашың. Мәпелеген баласың, аман болсын анашың. Сен менің анамдайсың, әкемдейсің, мен үшін армандайсың, алаңдайсың. Ұстазым, сенен артық ақылшым жоқ, адалдық пен парасаттың жаралғасын. Ахмамам, ән. Оқушылардың ортаға шақырайық. Күндіз түні ойладыңыз бала қамын, тынымсыз атып жатыр әрбір таңың. Басқарып директор боп осы жұмдым, баршыны аялаған алақанын. Дей келе мектебіміздің директоры Ашымханова Назгүл Мырзахановнаға сөз берейік. Не
есейіп ертең кетсеңде шәкіртпен ұстаз алдында білім ойдың сұлуын асу еткен ұстазым, жүрегің жылу шашу еткен ұстазым деген жылы сөзбен ұстазым Арайлы Масқарымызына сөз берейік. Құрметті оқушылар, міне алғашқы басқыш бастауыш мектепті тамамдап орта буынға көшкелі отырсыздар. Енді осы оқушыларыма орта буынға барғанда үнемі жақсы оқушылармен қатар болашақта тәуелсіз мемлекеттің тірегі болып, азамат болып өсіңдер демекпін. Ал ата-аналарға айтарым, қырандарыңыздың білімі, білім қанаты талмасын, тек биікке самғасын дегім келеді. Алдарыңызда ұзақ жол бар, оқу мен өсіп толыңыздар, қиындыққа мойымаңыздар, аман есен болыңыздар. Ана жаны ана болсаң ұғарсың, алдыңда ол биік құз бен шың, балаң үшін кеуде керіп қуанып, балаң үшін биіктен де құларсың. Деп осы сыныбымызға, қоғамдық іс-шараларға белсене ат салысып отырған ата-аналарымды ортаға шақырып алғыс білдіргім келеді. Сапенова Айнұр Жұмабаевна, Сұлтанбек қызы Ақназ Әділхан қызы. Сәлеметсіздер ме, құрметті ата-аналар, оқушылар, міне бастауыш бітіріп жатқан мерекелерің құтты болсын. Үлкен белестерден көріне беріңдер, мамаларыңды, папаларыңды қуантып жүре беріңдер. Не дейміз, кішігірім сыйлығымызды қабылдыңыздар. Осымен айта кетейін, Арай апай, сізге көптен көп рахмет, үсті балаларымызды биік белестерге ұшырып жатсыз, қанатыңыз талмасын, осындайлардың талай оқушыларды биікке ұшыра беріңіз, сізге көп-көп алғысымыз шексіз, рахмет сізге. Айбат апай. Құрметті ата-аналар, оқушылар, жас бүлдіршіндер, міне бүгін мектептің алғашқы баспалдағы бастауышты бітіріп отырсыздар. Осындай мерекелі де берекелі күні балаларымызға тек қана жақсылық тілегім келеді. Дендері сау болсын, үлкен азамат болсын деп тілегім келеді. Қазақстанның бір елеулі де қалаулы азаматтары болғанын тілектеспін. Арай апай, сіздің класында осында өнерлі барлығы екен, неге айтпайсыз? Жаңағы бір мероприятия бала сұрағанда жоқ дейсіз ғой? Тығып жүрген балаларыңыз ба міне? Жақсы балалар, өте керемет, тақпақты қалай айтасыңдар. Келесі мына 11-ші сыныптар бітіріп жатыр ғой, сол жас ақындар клубына мүше болатын дайын балалар тәрбиелеп отырмыз. Рахмет сізге көп-көп. Ал енді марапаттайық, иә? Совет Жібек, келе ғой. Еркінбек Ғалия. Нұрмұхан Дарха. Шынасы Лайбу. Баяхметов Дильмар. Бақберген Ерсултан. Ағасының ізін басып, міне, болашақ бағың сияқты КВН-шік боласың ғой деме? Өнерлі де жігіт болады, молодец. Ақынбек Асылбек ең өнерлі жігіт ау деймін осы сыныпта. Өзі спортсмен, иә? Молодец. Айша Мұратбекқызы. Өте керемет
Жүрегіңізді асқандай жақсы. Мухаммед Рахим Аружан, келі ғой. Мейізбаева Аяулым. Елубаева Алина. Жумабай Амир. Ой, молодец. Камерланыңыз. Хасбек Расул. Құрманғажы Найла. Ешімхан Жансая. Өнерлі қыздар. Шоман Құралай. Молодец, жүргізуші. Асыбаева Айша. Орысша мен ормын. Бірінші сентябрь жүргізесің болса. Ержан қызы әдемі. Тағы да бір көмекшім өсіп келеді, міне жансая. Құдайберген Ерасыл. Байсара Айзере. Жақсы балалар, құтты болсын тағы да. Келесі жылы 5-ші сыныпта сіздерді күтеміз енді. Жақсы демалып келіңіздер. Мына жерде апайымызға кішігірім сыйлығымыз бар еді. Бүкіл 4-ші Б сынып ата-аналарының атынан сізге алтын сақида. Алтындай жарқырап әдемі болып жүре беріңіз. Талмаңыз, шаршамаңыз. Құда қаласы бақытты болыңыз. Жолдаған шәкіртіңнің жүрек сөзін қабылдап, тілектерінің орындауында бастауыш мектептен хор. Тамашалаңыздар! Мастер!
қағып тынады үндер, зымырап өтер кетер бала күндер. Тұрады шәкірттерін шығарып сап, көз жасын жасыра алмай мұғалімдер. Бастау үшін балбұлағын, лаулап жансың шамсырын, өзің берген білімен, самғап үшті тау тұқыранын. Өтті сенде қызық шағым, бастау үшім бал бұлығым. Қоштасар күн жетті міне, қимастық пен қол бұлғадым. Қош бол, қош бол, сүйікті бастау үшім. Осымен сақыма сұлықтың бастау үшім сағандағы басын берді, бастау үшім сақты ертеңгіліміз аяқталды. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін шексіз алғысымызды білдіреміз. Қош, сау болыңыздар!